ағаларымызды қарағанда бүгінгі күнгі сұхбатымыз енді мына қазір көп сауалдар болып жатыр. Зекет деген не, пітір деген не, Құран хатым дегенді қалай шығарады деген. Себебі қазір көп пенделерден қаспаққа түскен осындай бір ауруханада жатқан сондай хабарлар келеді. Біздер енді Құран арқылы оған сырқат белгісін қойған кезде біреулерге 9 құрбандық шалу керек деген, біреулерге 13 құрбандық шалу керек деген, біреулерге қан шығару керек, осындай амалдар түседі. Яғни оған қуат қосу, қалайда мынау Алла тағала ол аурудың өз күнәдан ақталу болады, тазару болады. Сондықтан кейбір адамдарды осындай ұзақ уақыт сондай бір төсекте таңылуменен күтіп жатады. Яғни оның әр күннің өзі мысалы азап қой. Соны енді оның өлім бере ма, өмір бере ма, оның өзі де алланың қолындағы. Сондықтан енді қалай да болсын ол өлген жағдайдың өзіне алдында жақсылықтарменен бір басты өзгертіп қалған ұрпақтарына осы бір жамандығы ауыспайтындай болу үшін мінекей осындай біз енді кейде сырқат белгісін осындай амалдар жасатамыз. Сонда мұны аруақтардың тапсырмасыменен бұл енді қазір осы ораза рамазан айында да осындай көп сұрақтар көріп жатыр. Пітір дегенімізді пітірді қалай біледі деп. Мына біздің мазхаб білімімізбен бойынша ол пітір дегенді міндетті түрде бір алтынның тапқан үйіндегі бір малыңды сол алтын десеп содан бір пәлен теңге беру керек деген сияқты сондай шешім шығарып жатыр. Осылардың бәрі дұрыс емес. Бұл зекет деген жалпы кезінде зекет берілген, ол кезінде бұл құрмет патшалық болып басқарылған кезде де кімнің қанша малын барған кім санап жатады. Сондықтан осы дін арқылы міндеттеген, яғни зекет беру керек деген, ол тапқан малынан салық төлеу керек. Яғни салықты сол мына орталық өзін қорға патшаның осы мына ауылдық несі соған өткізу керек болатын болғанда. Сондықтан біздің ал қазіргі жағдайда біздің тұрмысымыз, біздің өміріміздің бәрі әртүрлі нәрсеге тәуелді. Біз дамығанымыз барлық тұрмыстық біздерге қаншама осы бір алла тағала берген бұл да бір нығметті ұлы жеңілдіктер. Осылардың бәріне біз енді көбінесе тапқан табысымыздан салық төлеп отыруымыз керек. Біздің әрбір коммуна жер салығы болады, үй салығы бар, осындай құн салықтары болады. Соны біз төлеп отыруымыз керек міндетті ортақ қорға. Бірақ біз соның көп жағдайда енді мына қазіргі мына заманда біз енді мына жерден басқа салықтардан қашып құтыла алмаймыз. Ол міндетті түрде, өйткені оны бақылап тұрған мемлекет бар, бұның қызметшілері бар. Ал бірақ бізде жасырын өзіміздің табыс көздеріміз болады. Сол жасырын табыс көздерінен біз зекет төлеуіміз керек, яғни салық төлеуіміз керек. Осы салықты біз жасырып қаламыз, сонымен жиналып болады да ол арамдана береді. Арамданып өзімізге айналып келгенде ол қара қайғы қасірет қаралық болып қара қуатқа айналып өзімізге осындай жүктеледі. Сондықтан бұндай жүктерден тазару үшін алла тағала мінекей рамазан айында осындай нығметтер беріп қойған. Сол рамазан айында сендер енді пітір беріңдер деген. Яғни пітір деген не ол? Пітір деген осы мына зекеттің рамазан айында осы кешірімен орындалатын түрі. Пітір тек қана рамазан айында беріледі, ал қалған уақыттарында ол салық төлінеді, садақа беріледі. Міне сондықтан міне сол зекеттің осындай түрі бар. Соның ішінде оның мынау біздің мал садақасы деген бар пітіріміз. Мінекей пітіріміз ол әуелі мал садақасы берілу керек. Оған енді құрбандық шаласың, басқа бересің, ақшалай орнынан біреуге жәрдем бересің, киім кенжек бересің деген сияқты осындай. Ол да пітірге жатады, ол мал садақасы дейді. Әркім өзінің дүние малына қарай мен бір жыл бойы мен осындай табыс таптым, қаншама дүниелерім бар, мен бақша еттім, басқа не егілдім, осылардан болдым, бірақ ешкімге бермедім, ал осыдан мүмкін жетпіс үй қалған бар шығар деген сияқты маған бір қара қуат болып осы жүк болып айналасын деп ол да пітір арқылы сол аз ғана мөлшерлеп сол пітір бергеннің өзі алла тағала кешіреді. Яғни бұл рамазан кешірім ғой. Сондықтан бұның осындай ненің белгісі маған түсті. Оны қазір мен айтып отқан себебім де менің бір жақын танысым бар, осындай бір шәкірттеріміз бірі көлік жөндейтін, сондайға соны тергеп жатыр екен. Сен пәлен көлік жөндедің, пәлен не қылдың, онан сенен оның ішіне төлеген жоқсың, оның бәрін қалтаңа салдың, дүние қылдың деп сондай. яғни бұның өзінен үлкен, енді мен соған қатысым бар екен, соған арасына араласып жатыр екен, бұның өзі маған үлкен белгі. Яғни
осындай Рамазан айында сен аз ғана бір мына өзің тапқан табысыңнан былай дүниеңнен аз ғана бір өзің шамаңа қарай беріп сол бітіріп беріп сен құтылуыңа болады екен соншама. Бұл яғни сен төленбеген, мемлекетке төлемеген салығың басқа салығыңнан ондан жаңағы осындай пітір арқылы құтылуға болады. Бұл мал салық дейді. Сондықтан енді сонда оның мал салықты қалай жоқ, құрбандық шалу арқылы да болады, ас беру арқылы болады, ағайын туған құдай тамақ деген сол сияқты ондай күлтүрлер көп. Бірақ енді біз енді ол мал салық кейде бір неғыпватырмыз, мынау сендер ол мал салығыңды бітіріп мына ата жолына қорына қоныңдар, құран бағыштап отырайық деген сияқты. Сонан кейінгі берілетін мынау ол да бұл енді неге жатады, пітірге жатады бұл жан садақасы. Яғни жан садақасын біз жан садақын ол да бір зекет кетін айт, біздің жанымыздың амандығына біз зекет беріп отыруымыз керек. Жылына мысалы қанша үйінде бес адам болса бес құрбандық шалып отыру керек, я бір сол бес құрбандық дәрежесінде осындай бір нені қайырымдылық жасап отыру керек. Осыны біз енді мынау жан садақасы дейді ғой, жаяғни жаныңды алладан сауға сұрап алу дейді. Бірақ біз осындай жан садақасын өзі да өзі ұмытқанбыз, айлық табысымыздан әйтеуір төлеп жатырмыз, сол жетеді дегендей. Сондықтан жан садақасын осы рамазан айында онда ол пітірге жатады. Яғни онда оны белгілі мөлшерде өзің қалтаңнан ол белгілі мөлшерде сол мешіттерге бересің, тағы басқа осындай жетім жесірлер болып әртүрлі осы бір мұқтаждарға соларға белгілі беретін ақша. Ол да ол адамның өзінің ерікті түрінде болу керек. Яғни ерік түрінде қандай ол жанда? Үйінде неше жан бар, сол жанға шаққанда енді қалай бір күндік тамағымен сондай әркім өзінің ақылына қарай. Бірақ енді оның көпшілік болып мына деген құраннан сұрап аруақтардан сұрап жан садақасында бекітуге болады негізі. Бұл осы бұл мешіттерінде атқармаған ісі. Сонан кейін жол садақасы деген болады. Жол садақасы деген біз алла тағаладан біз қаншама қуаттарды алып жатырмыз, біз қаншама осы жерден жаратылыстан алып жатырмыз, осы жол садақасы арқылы біз осыны орнына қоюымыз керек. Яғни сол оны біз мына не істейміз, әулие әмбиелердің басына барып зираттаймыз. Әулие әмбиелердің басына барып өз садақамызды беріп дұға тілеп осындай оны жол садақасы. Міне осы пітірдің осындай үш түрі болады. Енді қатым құранды қазір қатым құран деген бізге түскенін мына хабар бойынша арамыз үйреткен болса, қатым құран Ясин сүресімен үш рет оқылады. Ол енді әулие бастарында сондай. Ал басқа жерлерде де бізде Ясин сүресіне менен бірге сол жеті сүре қосылып, алты сүре қосылып жеті сүре болып оқылады. Сондықтан біз осы уақыттан кезінде біз мынау Алматыда Арыстан бабасы ордасында біз осындай қатым құран үнемі шығарып жүрдік. Қатым құран шығанда біреу осындай құрбандық шалатын болса, сол құрбандықты өзіміздің ордамызға келіп жүргендерге таратамыз да кішкентай етіктен соң өзім отыра алып қатым шығаратынмын. Сонан үлкен біз нәтижеге жеттік. Былай аруақтардың көтерілу болды. Біздің топта жүргендердің барлығының да өз жағдайлары жаман болған жоқ. Себебі бізде қанша дегенмен де мына тақуалық тазалық болды. Енді қазіргі жағдайда мұндай топ, мысалы біздің өзінде жеке жеке аз ғана топтар бар, бірақ енді жұрттың ол қатым шығару керек, ол құран оқу керек, мешітке дейін басқа жерден шығарып жатыр, немесе бір ресторандарды жалдап осындай осы жерден қатым шығару, ол қатымнан қатым құранның өз орнына жетпей жатыр, яғни лағып кетіп жатыр әлі. Ол жетемін дегенше біраз уақытта мүмкін жетер жұрттың ниетіне қарай, бірақ сол жерге аруақтар кіре алмайды. Ол жерде ресторан болсын қандай жерін тазартын емес, үйіне шақырып қонақтар шақырады, бірақ енді үйінде бір адам жалаңаш жүретін болса ол қазан ошақтар ол иттің несі өрісі бұзылады, үйге не кіреді, ана адамдар бәрін бұл кеткен ол таң бәрі өрістері үнемі бір тақуалық ұстап жүргендер емес. Сонымен бірге ол қатым құран ол үйден де дұрыс болмай жатыр. Осындай жағдай бұрын ата бабаларымыз мұндай қатым құран ас беруді арнаулы бір таза орып тауып алып киіз үй тігіп соған сол жерден ас беретін болған, соған арнаулы ол кеткенге зиратқа барғандай салып сөйтіп тазарып қосылымнан сөйтіп баратын болған. Бірақ енді оны да кейіннен бұзылғанша. Сондықтан біз қазір не қандай амал жасап жатырмыз? Қазір мынау осы техниканың дамыған заманы, біз мына ордамызды өзіміз бөлмемізді қалай да осы мынанда көппенен көп құшымен жалғанымды күнделікті сегіз рет намаз оқимын. Мысалы мен өз басым сонымен екі мезгілді зікір салынады таңда ақшамда, осындай тазартып тұрамын. Бұл жерде осындай қатым құрым шығарып соны қазір осы ата жолының
мына хикметін көрсету мақсатымен осындай амал жасап жатырмыз. Яғни көбісіне осындай 21 мың қана бір қиындық өскенде, ауру болсын, басқа болсын, мына бір сондай бір аянға жалғану, кітапқа жалғану болсын, сонан енді көптеген сауалдарына жауап алуға мысалы оған қатым құран шығарту керек. Сондықтан біз айтамыз, ондай жағдайда мүмкіндігінше мына құрбандығыңды жіберіп өткіз деп бізге тізім бер. Біз енді осындай жағдайда мен барып қатыссам бола ма дейді. Жоқ, болмайды. Біз өзіміз, өйткені бір адам ол қамшыдан өтпеген тазармаған, біздің өзіміз туғаннан басқадан біз бұл қатын құрамға қатыспаймыз. Сондықтан кейде мен жалға жеке оқимын. Бұның бұдан нәтиже беріліп жатыр. Бұның жасап жатқан себебіміз, біз қазір ата жолында абырой беделден халықтың алдында жұрдай болдық. Осындай жаны ашып қойған қалай осылай зираттамын. Ең сол абырой беделімізді Құдайдың өзі қайтарып береді. Біз осыдан тазалық пенен осы Құрандың мына қасиетін, қадірін арттыру арқылы қатын Құран деген қандай шығарған жанды қандай жауап болады дегенге біз осылай бір амал жасауымыз керек. Бұны жақында тағы мындай енді бір дәлел бар. Бір дәлелді алып кеткен, енді көптеген дәлелдер болып жатыр ғой. Бір осы ата жолында аққуымыз күйеуі сұңқар екен, сөйтіп ылғи түс көреді, бірақ күйеуі енді мойындамайды, сен ақ осы қатын түс көресің де жүресің деп. Күйеуі мойындағысы келмейді, болса осылай бір қалыпты таза жүрсем болады деген сияқты пиғылмен жүрген. Қасиетті туралы меңгеруге туралы ешқандай ондай несі жоқ, ықыласы жоқ. Сөйтіп жүріп бір күні мына өзінің атасы қайтыс болып кеткен, яғни күйеуінің әкесі сол атасын көріпті. Атасын көріп, атасы келіп өзінің енесін ертіп келген жұбайын, сосын тағы өзінің бір дүдәр арқылы жүрген қайынапасы бар екен, сол үшеуі келіпті. Үйдің біз үйге кірейік десек, балалар далаға шығарып жіберді дейді. Дала неге балалар далаға шығарып жіберді үйге десем, сондай атам да, енем де сондай жедеу, қайынапам ұйықтап жатыр екен, бұл не болады деп. Әне бұл енді біз енді бұны қалай Құранмен жорылады үнемі. Біздің Құран, яғни Құранмен жорылу деген сөз, яғни адамды бағыт-бағдар беру керек, қалай да мынау жолға жалғану керек, кітап аян жүйесіне жалғану керек. Яғни біздің ата дәстүрімізге байланысты жол бар. Мен енді осыны бұл енді сондай рухани тұрғыда жалғанып жатқан бұның енді несін бұл аян деп бекіту үшін садақа беріп қатын құран шығарту керек деп. Сонымен енді ол күйеуі оған келіспейді, әйтеуір өзім тапқан таянғаны ма бір неған сөйтіп салып жіберіп қатын құран шығарасыз. Соны қатын құран сол күні түнде жауап келіпті. Яғни сол күні жауап қандай екен? Ана үйіне бір кісіге байып тұр, сендер мына жерден кетіңдер, көшіңдер деп, бұл жерде шайтанның ұясы деп, сонан мен арқалы сонымен ұрысып жатырмын дейді. Сонан енді мен білмеймін ғой көңіл оның қандай жерде тұратынын, қандай үйде тұратынын. Сөйтіп өзі жазды, бұны біздің мына айген үйді алған кезде мына нәжіс шығаратын, мына қабат дейді, нәжіс шығаратын несін өзіміз жөндейміз деген оның, бірақ ол жердегінің бәрі неге қосылмаған, орталық соғысын мына жерге кетіп жатыр. Біздің үстімізден мына басқа жерге қонаққа барсақ сендер кісімен ұқсасиды деп айтады дейді. Яғни нәжістің үйі шығады. Міне көрдіңіз ба, осының өзі сонда біз қанша біз керек білімді болайық, біз құранды оны көп аяндардың сырына үңілмейміз. Көрдің ба, жаңағыдай сол қатын құран амалға алғаннан кейін көрсетті. Яғни мына үйден сендер ауру боласыңдар, бұл жерден қалай да көшіңдер, амалын жасаңдар деп мінекей жауабын берді. Жаңағы сол әруақтың үйге келіп балдарды далаға шығарып жібергеннің өзінде де көрдің ба, осындай бір құпия сыр жатыр. Міне осындай шешудің, аянды бекітудің өзінде де осындай құран оқытып әруақтарын аянды бекітіп отырған дұрыс. Қатын құранмен болмаса садақасын салып өзің құран оқысаң, осы өзі сол ата жолы, яғни әруақтардың бүкіл мақсаты қалай да ата жолы арқылы халықты бір жүйеге келтіру ғой. Сондықтан ата жолын біз қорын ашып қойдық, садақасын әркім өзінің қалауынша салып, сол 100 теңге болар, 500 теңге болар, сөйтіп өз аяндарын бекітіп отыру керек, жалғанып отыру керек. Егер де ондай жауап болмаған жайды арнаулы қатын құран шығартып отыру керек. Мінекей осы бұл да бір амал. Біз айтайын дегеніміз, қазір осыны пітір туралы, осы қатын құран туралы көп сұрақтар түсіп жатыр. Тағы мынандай бір кісі ауырып жатыр. Оған жаңа айтып кеттік, 9 құрбандық үсті мен енді ескерттім, ырғара шалыңдар қалай деп. Соны ырғара шалдық, оны не істейміз енді дейді да. Ырғара шалсаңдар оны, ол енді жан сауғасы дейді. Осындай жан сауғасын біз көріп жасаттық. Осында да бір пенде келіп, шынымен өліменен тірінің арасында жатыр, келді де құлады. Сонан енді біз сұрасақ, әруақтар оны жан сау атасын дейді да. Сосын сұрады, нең бар енді, малың бар ма? Малым бар дейді. Ырғарың бар ма? Бар ма? Онда айт, жан сауға Алла Тағала, мен ырғара құрбандық атадым деп. Сөйтіп атадым деп еді, сонымен шамалыдан кейін есін жинады. Кейіннен біз оған айтып кейін, соны құрбандықты сен шалда, ол ауылдағы сол өзіңнің мұқтаждарға,
көп бала отбасыларға түгін қалдырмай таратып берді. Сосын бізге әйтеуір құрбандық, сол құрбандықтан әкеліп, етті әкеліп, қатын құран шығарып, болмаса садақасын беріп, қатын құранын шығартарсыз деп сөйтіп тапсырмай берді. Міне осындай жаңағы кісілерге де соны айтып жатырмыз. Ол мүмкін сен Қазақстан қайтып көрінде тұрсаң да осындай амалын жасап, сонан кейін егер де ол енді ол еттен әкелу мүмкін емес, қаншама қарсы, өзіңнің шамаң қарайсың, садақасын өзіміз құрбандық шалып едік. Осындай біз таратып бердік, енді бізге қатын құран шығарып бересің, біз оны амал жасап, біздің өзіміз қызметіміз мінекей. Өйткені ата-бабаның аруақтарының сол дұға тілектерін жеткізуші, біз сол есімдер. Осындай енді бұның біздің мақсатымыз қазір, бұның бәрімен бүкіл Қазақстанға осындай бір қатын құран жауап беріп, яғни осындай бір аруақтарын көтеруге кітабына жалғаушы емеспін. Бұны біз қазір осындай ата жолының абыройын беделін арттыру үшін ғана, көрсету үшін ғана жолын, бұны біз әр ауылда, әр бір қыстақта, әр бір неде өз ата жолының осындай ордалары болу керек. Сонда қатын құран шығаратын, өзінің кітап дегісіне, жүйесіне жалғанған, садақа алушы үлкен кісілер болу керек мінекей. Ер азаматтар соған тұру керек, жастарға болмайды. Қазір біз жас имамдарға уақытта, бірақ ол жас имамдар дұрыс қой оқына, бірақ айналып келгенде ол өзінің әлі иманында толық толтымаған, қырықтан асқан, мінекей ол иманы толық болу керек, имандық жүйеге кітап алған десе жалғану керек, ол садақа алушы болу керек. Садақа алушы болу деген сөз ол, яғни ол кедей, өзі кедейлікті таңдаған болу керек. Яғни мен енді егер де мен осы жұрттың дүниесін жинап алып одан бір дүние аламын дейтін болсам, оны алла тағала мені оны дұғанды қабылдамайды, есің жаңа қуаты өзі сынақ болады. Я болмаса мен өзім жинаған ата бабаның қуаттарынан жәннаттан сонан жұртпен есептесетін боламын. Сондықтан мен енді өз ата бабаларымды әлі толық көтеріп болған жоқпын. Ондай адамға әрине мен ақымақ емеспін, бармаймын. Қазіргі жағдайда менің барып мақсатым осы ата жолының абырой беделін көрсету, құранның қадір қасиетін арттыру, соны білдіру мінекей. Сондықтан бізді дұрыс түсініңіздер ағайындар. Оған мен көп жағдайында айтып отырған осы біздің мына аққу сұңқарлардың осы міндеті болу керек. Мінекей осы әрбір ордан осындай бұл ондай әрине бүйтіп жалғаса бермейді. Біз басымыз қосылып дастархан басында отырып, таза тамақтан жеп, артынан жинастырып алып, сосын қатын құран оқитын осындай ондайды жағдайлар болып жатыр. Осындай жағдайға біз түбінде жетеміз. Ал қазіргі жағдайда ол мүмкін емес. Сондықтан біз осындай жаңағы заманның тазы болса, заманның жаңағы түгі болса таз болып шал деген осындай түлкі заманға біз осындай бір амалдарды халыққа ұсынып отырмыз, осындай жасап жатырмыз, оның бір белгісін, алладан хикметін, жауабын алып жатырмыз. Осымен енді әрқайсы сіздерге оны әрқай жалғастырайық, осыны дамытайық. Бір уақыттар болады, сол кезде бұрынғы жүйеге, бұрынғы орынға біз қайта келеміз. Мүмкін мешіттердің бәрі тазара, мешіттерден бұрын қатын құран шығартатын уақыт болатын шығар. Ал қазір жағдайда мешіттерден қандай жағдайда да ол құран оқылғанменен тек кеңістікке таралуы мүмкін, ал енді көпке жалғанбайды. Оған енді себебі маған жеті айға дейін, қазір екі ай өтті, жеті айға дейін маған мешітке баруға тыйым салды. Яғни көктен есігі мешіттің жабық тұр дейді. Сол жабық тұрғанның әрекетіне белгісі қазір мына рамазан айын олар бір күн жеп қойып, қадір түнін ауыстырып, халықтың дүрмегінен қағып жатыр. Тарауық намазға деп жинап алып жұрттың бәрі шаршап не болады, ол дұрыс емес. Тарауық намаз деген ол демалыс болу керек. Тарауық намаз деген ол өзінің құтпаннан кейін оқылу керек. Қазіргі Астанада бар болған үш ақ сағат, құтпаннан кейін үш ақ сағатта таң атады. Сол екі ортада ол сен мешітке жүгіріп, ол екі орта не қылып, ол дін қиындық емес, дін оңайлық болу керек, дін адамның өзіне қолайлық болу керек. Сондықтан аман болайық ағайындар, рамазанымыздың нығметіне толық жалғанайық. Сол үшін де мына 11 мешіттер, мазхабшылар айтқандай мешіттер 11-інде емес, 10-да қадір түні, 10-дан 11-іне қараған түні қадір түнін қарсы аламыз. Ол міндетті түрде. Сонан кейін мына пітір деген осындай, мына мал садақасы, жан садақасы, жол садақасы осы үшеуінде қалайда орындауға тырысып, қалайда ақталып, осыған дейінгі біз тыққан, басқан деген, ұрлаған, басқа әйтеуір елдерін алла тағала кешіреді. Соны мына пітір арқылы біз